Туысқандар! Мен Айбоғаның, біз Айбоғаның челленджін қабыл алдық. Менің інім мынандай жарамсыз қағаздардан мынандай тырнақтар жасайтын болады. Ал мен үйдегі мынандай жарамсыз дискілерден ай, жұлдыз жасаймын. Ал мен бұл челленджді Расул мен Нұриманға жолдадым. Без них часы не ходят. Без них не светит свет. Міне, осылай алып аласыздар. И сосын бұны қазір кешке жақын ілеміз да. И сосын мынаны да ілеміз. Міне, достар, біздің айымыз бен жұлдызымыз дайын болды. Бұны түнде қосымша жарықпен көрсеткенде, бұл әдемі болып жарқырайды. Міне, осындай болып шықты. Міне, бұны төбеге іліп қоямыз. Сол кезде бұл қосымша жарық берген кезде бұл жарқырап тұрады. Біз үйдеміз, біз біргеміз.